Funksiya degen ne? Funksiyanın anıktaması, funksiyanın anıktalı oğlısı men mänder jıyını. Bu, bugünkü sabahın takırıbı. Salamatsızlar ma, hürmetli okurmandar, sizlermen birge matematika pänin oktuvçısı Асетов Амангелді Гумарович. Funksiyanın anıktaması. X және Y nakti sandar jıyınının iki ішкі jıyını bolsın. Yani x'te y'te sandar jıyındar, başka jıyın emes. Anıktama keltirek. Әр bir үлкен x jıyından alınan x sanına bir ғана үлкен y jıyınның y sanı сәйкес қоятын f ережесі функция деп аталады. Және мына түрде белгіленеді. Оқылуы y тең x'ten f. Қайталап айтамын. Y тең x'ten f. Оқылуы мына жерде жазулы тұр. Y тең x'ten f. X аргумент немесе тәуелсіз айнымалы деп аталады. Ал y функция немесе тәуелді айнымалы деп аталады. Үлкен x жиыны x-тен f функциясының анықталу облысы немесе мүмкін мәндер жиыны деп аталады. Белгілеуі мына түрде болады. X f функциясы анықталу облысы. D әрпі. Анықталу облысының осы әрпімен белгіленеді. Ал үлкен y жиыны f функциясының мәндерінің облысы, өзгеру облысы немесе мәндер жиыны деп аталады. Белгілеуі мына түрде болады. Y тең f-тен e. E әрпі мәндерінің облысы дегенді білдіреді. Сонымен x жиыны бізде белгілеуіміз бойынша функция анықталу облысы немесе мүмкін мәндер жиыны деп аталады. Ал y мәндерінің облысы, өзгеру облысы немесе мәндер жиыны деп аталады. Бұл жерде тағы бір айтатын мәселе, мына бір ғана деген сөз тіркесі артық. Әр x санына y санын сәйкес қоятын f ережесі функция деп аталады деп айтуға болады. Әр x санына y санын дегеннен кейін ол біреу. Менің түсінігімде бұл жерде 5-ші сыныптың оқушысына түсіндірген уақытта түсініктірек болсын деп бір ғана деген сөз тіркесін қосқан сияқты. Y санын дегеннен кейін сан дегеннен ол біреу, сандарын емес, санын, яғни біреу. Немесе былай айтуға болады. X жиынының әрбір элементіне Y жиынының элементін сәйкес қоятын ереже. Элементін дегеннен кейін ол бір ғана элемент, элементтерін емес, элементін, бір ғана элемент. Сондықтан бір ғана деген сөз тіркесі артық сияқты. Бұл жерде тағы қайталап айтамын. Орта буындағы, яғни орта буынды бастаған 5-ші сыныптың оқушысы нақтырақ түсінсін деп бір ғана деген сөз тіркесін қосып қойғанға ұқсайды. Енді осы функция ұғымы, функция терминін енгізу ережесін геометриялық түрде қалай түсіндіруге болатындығын көрсетейін. X және Y екі сандық жиын берілген болсын. X жиынының әрбір элементіне Y жиынының элементін сәйкес қоятын ережені функция деп атайды дедік. Жоғарыдағы мына екі жағдайда бұл бейнелеулер екеуі де функция болып тұр. Ал төменгі жолдағы екі бейнелеуде бұл функциялар емес. Неге жоғарыдағы екеуі функциялар, төмендегі екеуі функциялар емес? Қараңыздар. Анықтамада x жиынының әр элементіне немесе x жиынындағы әрбір санға y жиынының бір ғана элементін немесе жай ғана
elementin 8 koyatın ereje. Ne bir dedi? X jıyınının her bir elementine. Yani X jıyınının her bir elementinden mınanday bir bağdar sızık şığu керек. Стрелка шығу керек. Мынадан шығып тұр, мынадан шығып тұр, мынадан шығып тұр, мына нүктеден шығып тұр. Сол сияқты екінші жағдайдан оң жақтағы жоғарыдағы мына нүктеден шығып тұр, мына нүктеден шығып тұр, мына нүктеден бағдарша шығып тұр, мына нүктеден бағдарша шығып тұр. Яғни бірінші шарт орындалады. Ал мына үшінші жағдайда, яғни төменгі сол жақ бұрыштағы жағдайда мына нүктеден бағдарша шығып тұрған жоқ. Яғни мына x шиінінің мына элементіне сәйкес элемент жоқ. Яғни функция анықтамасындағы бірінші шарт орындалмайды. Сондықтан мына сол жақтағы төменгі жағдайда функция емес. Функцияның анықтамасы екінші шартта. Y жиынының элементін сәйкес қоятын. Бір ғана элемент сәйкес қояды. Сонда төртінші жағдайда қараңыздар, яғни оң жақтағы төменгі жағдайда x жиынының мына элементіне y жиынының екі элементі сәйкес келіп тұр. Яғни бұл функция емес. Сонымен x жиынының әрбір элементіне y жиынының элементін, яғни бір ғана элементін сәйкес қоятын ереже функция деп аталады. Жоғарыдағы екі жағдайда екі шартта орындалып тұр. X жиынының әр элементінен бір-бір бағдарша шығып тұр. Яғни бұл екеуі функцияны бейнелейді. Ал төменгі екі жағдайда бұл бейнелер функция емес. Сол жақтағы жағдайда X жиынының бос қалған элементі бар. Яғни X жиынының ең болмағанда бір элементіне Y жиынының элементі сәйкес қойылмаса, яғни X жиынының ең болмағанда бір элементінен бағдарша шықпаған болса, онда бұл бейнелеу функция болмайды. Ал оң жақтағы жағдайында бізде x жиынының бір элементінен екі бағдарша шығып тұр. Яғни x жиынының бір элементіне y жиынының екі элементі сәйкес қойылып тұр. Бұл да анықтамаға қайшы. Себебі x жиынының әр элементіне y жиынының элементі, яғни бір ғана элементі сәйкес қойылу керек. Сондықтан бұл жағдайда да бейнелеу функция болмайды. Тағы да айтатын мәселе, функцияны тек қана f әрпімен белгілеу міндетті емес, басқа да әрптермен белгілеуге болады. Мысалы, y тең болады fx белгілеуімен қатар, y тең gx, яғни y тең x тен g, немесе y тең x тен фи деп белгілеуге болады. Бұл жерде тарихи қалыптасқан мәселе, мына f әріпі латынның function деген сөзінің бірінші әріпі. Function. Негізі латын сөзі, кейін оны басқа халықтарда, басқа тілдік өкілдерде қолданған, ағылшын менен французда да бұл function деп оқылады, ал немістер тікелей функцион деп оқиды екен. Бізге сол Европа елдерінен, Европа тілдерінен орыс тілі арқылы қазақша функция деп қолданысқа енгізілген термин. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта математиканың ең маңызды ұғымдарының бірі функция ұғымына тоқталдық. Функцияның анықтамасын бердік, белгілеуін келтірдік. Функцияның анықталу облысы деген не, және мәндену облысы деген не деген сұрақтарға толық жауап бердік. Бұл жалпы функция туралы ең негізгі, ең басты, ең маңызды мәселе. Кейінгі бейнероликтерде осы функцияға қатысты көптеген мәселелерді жеке-жеке қарап, қарастырып, талдап түсіндіретін боламын. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге, уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.